Доллардың қымбаттауы автокөліктер мен тұрмыстық техника бағасының да артуына себеп болды. Қаламыздағы көлік салондары көлік құнын айлап емес, апталап өсіріп жатыр. Бірі бағаны бірден көтерсе, енді бірі біртінде барттырған. Халықтың көңіліне қараймыз дейді көлік салондарының иелері. Ғаламтордағы ақпараттарға сүйенсе, Kia, Skoda, Chevrolet маркалы автокөліктердің бағасы 100 000 теңгеден 1 миллионға дейін өскен. Бағалары шарықтаған темір тұлпарлардың басым бөлігі өткен жылы шыққандар. Ал қаламыздағы Hyundai көлік орталығында соңғы аптада темір тұлпарлардың бұрынғы бағасына шамамен 600 000 теңгеден артық қосылған. Сондай құны долларға бағынбайтын ресейлік көліктерде қымбаттады. Себебі рубль бағамы да өсіп, қазір 4 теңгеден асып тұр. Вираж автосалонында халықтың сұранысына ие газель көлігінің бұрынғы құны 3 миллион теңге болса, соңғы 2 аптада олар 200 000 теңгеге қымбаттаған. Жыл соңына дейін тұтынушылар 3 миллион 500 000 теңгеге сатып алу мүмкін. Машинаның бағалары бізде кіл осы российский машиналар оған сол рубльдің байланысына көтерілу байланысына 10%-ға көтерілді бағалар 10%-ға. Бұйыртса осы алдағы бір 10 күнде көп болса тағы да бір 15%-ға шейін көтеріледі. Рубль енді курс ойнап отыр ғой соған байланысты. Клиенттер адамдар салыстырып жатыр. Россияға звондайды и біздің бағамен салыстырады. Уже көреді что разница ешқандай жоқ. Толқы жоқ бары ғой аққа. Көлік салондарындағы сатушылардың көңіл-күйі жоқ, себебі тауар бағасының артуы оның сатылуын қиындатқан. Жаңа көлік алушылар саны бұрынғыға қарағанда әлдеқайда төмендеген. Көлік дүкендерінде бірен-саран кеңес алып жүргендер болмаса, топырлап кезек күткендер жоқ. Мамандардың айтуынша, су жаңа темір тұлпар иелерінің 60%-ы банк қызметіне жүгінеді екен. Доллардың әсерінен тұрмыстық техникалардың да құны шарықтап барады. Шетелден импортталатын тауарлар қаламыздың техникалық дүкендеріне жаңа бағамен келіп жатыр. Осыған орай сұраныстағы газ плитасы мен тоңазытқыштар 5-10%-ға қымбаттаған. Қазіргі жағдайға байланысты товарлар, осы уақытқа дейінгі товарлар бұрынғы цинамен, ол өз қалпында қалды. Оны ешқандай көтерген жоқпыз, қандай баға болды, сол бағамен қалды. А енді міне келетін, енді уже алатын товарымыз, жаңадан келетін поступление, сол алатын товарымызды қалай поставщиктар бізге жібереді. Уже сондай бағамен қоя. Енді бұрынғы 5-10%-ке көтерілді деп айтуға болады. Доллар құны күн сайын құбылып тұр. Өткен аптаның аяғында бір доллардың құны 311 теңгеге жетсе, бүгін 5 теңгеге түскен. Алайда әлі қанша болатыны беймәлім. Ал автокөліктер мен тұрмыстық техникадан бастап азық-түліктің қымбаттауы тамыз айында теңге еркіне жіберілгеннен кейін басталған болатын. Әсел Салимова, Алексей Оразов, Тәулік.